Түсірілім алаңындамыз. Бүгін бізде соңғы күн. Қазір барлықтарымен сұхбаттасып көрейік. Кеттік. Толқын апайды бірінші табуымыз керек. Толқын апай, қашпаңыз. Үнемі біздің продюсеріміз осылай қашып жүреді. Ешқашан эфирге түсіп көрген емес. Бүгін бірақ түсіруіміз керек. Түр деген быт-шыт. Шығармашылық топ енді тырысып жатыр. Күндіз түні жұмыс жасап, мына күннің астына күйіп, кәдімгідей желдің өтінде тұрып жұмыс жасап жатырмыз. Көреміз. Өзімде уайым дейміз ба, қобалжу басым. Шыны керек. Бұл командный жұмыс, бір продюсердің жұмысы емес, сондықтан да шығармашылық топтың ұйымшылдығына, бірлігіне, творчестволық, жаңағы талпынысына көп дүние байланысты.